Еліміздегі онкологиялық орталықтар заманауи құрылғылармен жабдықталады. Үшін жыл сайын Қазақстан халқына қорынан 50 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Премьер-министрің орынбасары міндетін атқарушы Алтай Көлгінов онкологиялық аурулармен күрес жөніндегі 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспардың жобасын қарады. Ол онкологиялық аурулармен ауыратын науқастарға көмек көрсетудің қол жетімділігі мен сапасын арттыруға бағытталған. Қаржыландыруы мемлекеттік бюджетпен Қазақстан халқына қоғамдық қорының қаражаты есебінен жүзеге асырылады. Аталған сома технологиялық сәулелік жабдықтарды сатып алуға және онкологиялық орталықтарды жарақтандыруға, ісікке қарсы препараттарға тапсырыс беруге, сондай-ақ мамандарды шетелде оқытуға жұмсалуы тиіс. Алтай Көлгінов кешенді жоспарды қысқа мерзім ішінде бекітіп, нәтижесін көру үшін құрал жабдықтарды осы жылдың 3-4-90-да сатып алуға жеттігін атап өтті.